Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Айдана Мәуленқызы. Алматыдағы жағдай біртіндеп тұрақталып келеді. Ел аумағындағы төтенше жағдай режимі түгелдей алынып тасталғанымен, террористік қауіптіліктің қызыл деңгейі әлі де сақталады. Күн сайын қала көшелерін полиция департаменті, ұлттық гвардия және қорғаныс министрлігі қызметкерлері күзетеді. Сондай-ақ қоғамда талқыға түскен ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымдары әскері түгелдей елден шығарылды. Қасіретті қаңтар оқиғасынан аса ауыр зардап қашыраған елдің оңтүстік астанасы Алматы қаласы екені белгілі. Жастар қаласы атанған шаһарда өртенген және қиратылған ғимараттар көше көркін бұзып тұр. Жаппай тәртіпсіздік кезінде орын алған оқиғалар салдарынан полиция департаментіне тиесілі 165 автомобильге зақым келген. Оның ішінде 53 көлікті содырлар түгелдей өртеп жіберген. Полиция департаментінің баспасөз қызметі мәлім еткеніндей, 5 фронт кеңсе өртенген. Полиция департаменті мен Алмалы аудандық полиция басқармасы ғимараты қиратылған. Полицияның 19 модульді және 13 экологиялық пунктіне зақым келтіріп, өртеп жіберген. Барлығы 27 басып алу әрекеті болыпты. Шабылданғандар соғыс тактикасын жақсы білетін, өлілермен жараларды қалдырмай, өздерімен бірге алып кететін кәсіби дайындығы бар адамдар жасады. Түнде олар осал жерлерді іздеді, шабуыл таңертеңге дейін жалғасты. Лаңкестердің арасында полиция департаментінің ғимаратының жанында көп қабатты үйдің төбесінде полиция департаментіне оқ атқан снайперде біре болды. Ғимарат атқыланды, жанатын монтағы бар бөтелкілі лақтырылды. Шабуыл жасалған күн туралы департамент қызметкері былай дейді. Біздің сол кездегі басты мақсат осы полиция департаментін банкестерден, осы банктерден қорғап қалу болды. Себебі департамент қару жарақ қоймасы болды, қару жарақтардың түр-түрі көп болды. Сол себепті егер ол лаңкестердің қолына өтетін болса, біздің қаламызға, республикамызға едәуір сондай зиян келетін еді. Қаладағы тәртіпсіздікті мародерлар да пайдаланып қалды. Мыңдаған киім-кешек дүкендері, банкоматтар, әшекей дүкендері миллиондаған шығынға батты. Қару-жарақ дүкені де шет қалмады. Енді тәртіп сақшыларының жұмысы шаш етектен. Осы күнге дейін арнайы органдардың қызметкерлерімен және әскерлермен бірлесіп қаланы тазарту бойынша лаңкестікке қарсы іс шара жүргізілді. Қылмыскерлер мен қоймалардан қарулар тәркіленуде. Тәртіпсіздік кезінде 356 көлік зақымданды және жойылды. Оның ішінде 160 полиция қызметтік көлігі. Шұғыл түрде дәлдеме базасы жиналды. 102 сигналдары жауап беру жүйесі қалпына келтірілді. Шақыруға күшейтілген патрульдік жасақтар жіберіледі. Полицияның арқасында мыңдаған адам өлім аузынан аман қалды. Я спускалась вниз по Фурманова и уже начался обстрел в мою сторону. Подъехал СОБР. Фурманова көшесімен кетіп бара жатқан едім. Кенеттен менің жағыма қарай оқ атылды. СОБР қызметкерлері келіп, мені құтқарып, ауруханаға жеткізді. Микроавтобусқа мінгізіп, қауіпсіз жерге алып келді. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Алғысым шексіз. Нақты шығын соммасы әлі белгісіз. Зардап шеккен және қаза тапқан азаматтар саны да беймәлім. Алда тындырар жұмыс әлі көп. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнәр Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбеде әскери қызметші өзінің батылдығы мен жігерлігінің арқасында бүкіл елге танымал болды. Интернетте 5 қаңтардағы митинг кезінде наразылық білдірушілердің сақшымен арадағы диалогы түсірілген видео пайда болды. Тәртіпсіздік белсенділері оны өздерінің жағына өтуге шақырады, бірақ жас офицер өз ұстанымын абыроймен қорғады. Ұлттық гвардия сақшылары жөнінде Айдос Мәлігұлының репортажында. Ұлттық гвардияның лейтенанты Ұлан Мырзабай әлеуметтік желілерде жарияланған видеодан кейін жұлдыз атанды. Сол күні әскери бөлімнің барлық жеке құрамы құқықтық тәртіпті қорғауға жұмылдырылған болатын. Өз әріптестерімен бірге Ұлан қоршаудың алдыңғы қатарында болды. Тәртіпсіздікке қатысушылар оларды өздерінің жағына өтуге көндіргісі келгенімен гвардия арандатуға көнбеді. Жас офицер әскери антқа адал болды. Мен приказ едім, енді өзімнің приказым бар. Сол приказбен жүрмін дедім. Ұлттық гвардия әскерлерінде Алматы облысының тумасы 2017 жылдан бері қызмет етеді. Ақтөбе әскери бөлімінде жарты жылға жуық қызметте екен. Сол күні 300-ге жуық әскери қызметші қоғамдық тәртіпті күзетіпті. 4 адам жарақат алған. Олардың екеуі әлі ауруханада емделуде. Қарусыз тұрды біздің әскери қызметшілер. Біз қару алу бойынша ондай пәрмен шыққандай түскен жоқ. Бізде арнайы құралдар болды. Арнайы құралдарға манағы өзінің бронежилет, одан кейін бастарына киетін каскалары, қолдарына ұстайтын шит, сондай әскери
арнайы құралдар ғана болды. Ал қару ол жерде алынған жоқ. Бұл 66-55 әскери бөлімі өзінің 30 жылдығын атап өтеді. Ол жеке құрам саны және орындалатын қызметтік жауынгерлік міндеттер көлемі бойынша батыс өңіріндегі ең ірі әскери бөлім болып табылады. Оландықтар қоғамдық тәртіпті қорғаудың қамтамасыз етеді, түзеу мекемелерін күзетеді, сотталған адамдарды айдауылмен алып жүреді. Терроризмге қарсы операцияларға қатысады. Күн сайын 20 маршрут бойынша қала көшелерін патрульдеуге 100-ге жуық әскери қызметші шығады. Олардың үйлесімді іс-әрекеттерінің арқасында ұрлық, бұзақ, халық көлік ұрлау және басқа да қылмыстардың жолы кесілуде. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК Ақыргек телеарнасы Ақтөбеден. Атырау облысы Қызылқоға ауданына қарасты Сағыз ауылында төрт түліктен ауру пайда болды. Сыйыр мен қой ешкі ауыздарынан су ағып, аз күнде азып кетіп жатыр. Аталған ауылдан 90-ға тарта мүйіздері қара мен 100-ден астам қой ешкіден ауру белгілері анықталған. Малдан алынған зертханалық сынама негізінде аурудың жұқпалы ринотрахеиттік вирусты диарея екені белгілі болды. Ауру ошағын оқшаулау мақсатында облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының ветеринария бөлімі Сағыз ауылында 31 желтоқсаннан бастап бір айлық шектеу жариялады. Қолдағы малды сатуға немесе союға тыйым салынды. Осы ауруға сәйкес Сағыз ауылына шектеу жарияланды. Енді мамандандырылған мекемемен бірігіп аудан әкімдігі тарапынан дезинфекциялық залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар ауырған малдарды емдеу, егу жұмыстары ұйымдастырылуда. Қазіргі таңда ешқандай өлген мал жоқ, бәрі де ауырған малдар жазылып кетіп жатыр. Басқа елді мекендерде анықталып жатқан ауру түрі жоқ әзірше. Бүгінгі таңда Орал қаласында 2000 азамат екі қолға бір күрек таба алмай жүр. Бұл жұмыспен қамту орталығында тіркелген жұмыссыздар саны. Алайда ешбір мекемеге бас соқпай жұмыс таба алмай жүргендер көп. Сала мамандарының хабарлау бойынша 10000 адам жұмысқа тұру үшін жолыққан. Облыс орталығында ресми түрде 2000 азамат жұмыссыз. Олар жұмыспен қамту орталығына жолыққан жандар. Алайда өзінің күнін өзі көріп, ешбір мекемеге бас сұқпаған адамдар көп. Сал мамандары өткен жылы мекемеге 10000 оралдық жұмысқа тұру үшін жолыққанын айтады. Осы жолыққан азаматтардың ішінде 2912-сі тұрақты жұмыс орындарына орналастырылды. 1491 адам қоғамдық жұмыстарға жіберілді ақылы. 71 адам әлеуметтік жұмыс орындарына жолданса, 11 адам алғашқы жұмыс орны жобасы бойынша жолдама алды. Өткен жылдары жұмыссыздықты жою үшін еңбек бағдарламасы іске асқанда, осы бағдарлама аясында өз кәсібін ашуға ниетті жандарға қайтарымсыз грант берілді. Оралдық жеке кәсіпкер Айгүл Есмұратова осы гранттың иегері. Ол шаштараз болып жұмыс істейді. 2021 жылы жұмыспен қамту орталығының бизнес бастауға арналған оқуына направление алып, атамекеннен жаңағы өзімнің кәсібіме қолдау көрсетіп жаңа оқу алдым. Азаматтарды жұмыспен қамтуға арналған еңбек бағдарламасын арнайы ұлттық жоба алмастырмақ. Әзірге жоба пилоттық деңгейде іске асады деп күтілуде. 2021-25 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамытудың ұлттық жобасы бекітілген болатын. Енді кезекте халықты жұмыспен қамту орталығы осы бағдарламаны жүзеге асыру бағытта жұмыстанатын болады. Осы жоба енгізілуіне байланысты біздің бірқатар уақытша жұмыс орындарымызда жұмыстарымызда өзгерістер күтілуде. Әзірге ол бізге жоба ретінде келіп отыр. Былай айтып кетсем, қазіргі біздің мемлекеттік қызметтерді осы уақытша жұмыс орындарына көбінесе электронды түрде жолдама алуға басымдық берілді. Естеріңізге сала кетейік, президент Тоқаев Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің отырысында азаматтарды жұмыспен қамтуға басты назар аударды. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жаңадан тағайындалған премьер Әлихан Смайыловтың үкіметі екі ай ішінде жұмыссыздықпен күресіп, азаматтардың әл-ауқатын жақсарту бағытында атқарылатын жұмыстарды жасақтау тиіс. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК ТВ телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында тарихи маңызы бар 119 ғимарат бар. Олардың жетеуі республикалық қорғауда болса, қалғаны жергілікті маңызы бар ескерткіштер. Бүгінгі ұрпақтың басты миссиясы көненің көзі болған ғимараттарды күтіп ұстау. Тарихтан сыр шертетін бұрындары маңызды рөл атқарған нысандарды жөндеуде қатаң тәртіппен талап бар. Көне ғимараттар тек арнайы аккредитациядан өткен мекемелер жөндеу жүргізеді. Өткен жылы екі нысанда ғылыми реставрациялық жұмыстар атқарылды.
Барлық ескерткіштердің Қазақстан Республикасының тарихи мәдени мұраларын қорғау және пайдалану туралы заңның 5-ші бабына сәйкес тарихи, ғылыми және көркемдік құндылығын сақтаған тарихи мәдени мұра ретінде құқықтық статусы бар. 2021 жылы мына тарихи ғимаратта ғылыми реставрациялық жұмыстары жүргізілді. Махамбет Утемисов атындағы Батыс Қазақстан университетінің бас корпусы. Екіншісі это Купес Ванюшиндердің үйі. Арнайы халыққа қызмет көрсету орталықтарында жаңа көліктерді сақтандыруға болады. Сала мамандарының сөзіне сенсек, бұл азаматтардың уақытын үнемдеуге септігін тигізеді. Жоба еліміздің түкпір-түкпірінде пилоттық жүйеде жүзеге асып жатыр. Өткен жылдың тамызында іске қосылған жобаны 800-ге жуық адам қолданған. Және халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары әлеуметтік желіде таралған ресейлік нөмірлерді тіркеу туралы ақпарат шындыққа жанаспайды деп ресми түрде мәлімдеді. Қазіргі таңда қызметтерді қолай оңтайланып және қолайлы болу үшін біздер пилоттық жоба ретінде жаңа сақтандыру жобасын енгізіп отыр. Бұл дегеніміз жаңағы қызмет алушы бізге келгенде жаңағы автотранспортты тіркеуге келген кезде біздің операторлар сақтандыру полисін сол жерде 5 минуттың ішінде рәсімдеп береді. Бұл жаңа делдалдық қызмет және де тағы да өкілдерді жоюға бағытталған және де егер бұл пилоттық жоба өзінің нәтижесін көрсетсе, басқа да сақтандыру мекемелері тартылатын болады. 19 қаңтарда күллі православтық христиандар крещение мерекесін тойлады. Бұл күні су айдындарында ойықтар ойылып, православтықтар қасиетті суды жинап алады. Биыл коронавирус эпидемиясына байланысты өзен көлдер суына шомылмауға кеңес берілді. Православтық христиандар 19 қаңтарда асыға күтеді. Бұл күні олар крещение мерекесін тойлайды. Дәл осы күні өзендер мен көлдер суы ерекше қасиетке ие болады деген тәмсіл бар. Сол себепті азаматтар ыдыстарын алып, ойықтардан су жинауға асығады. Наших казахстанцев поздравляю с великим праздником. Барша қазақстандықтарды қасиетті мерекемен құттықтаймын. Бәріңізге дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Мерекеде арнайы қасиетті су жинап алу үшін келдім. Мереке жақындаған шақта дәрігерлер қазіргі эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, азаматтарға суға түспеуге кеңес берген еді. Алайда бұл кеңеске құлақ аспаған жандар да бар. Олар жыл сайын суға түсіп, шынығып жүргендерін айтады. Всем с праздником, здоровье! Все хорошо. Су керемет, өзімді жақсы сезініп тұрмын. Жыл сайын 19 қаңтарда суға түсемін. Православ христиандардың дәстүрі бойынша бұл күні құдайға сыйынып, нәжат қылуға жет. Ал айдындардан жиналған суды тұрмыста қолдануға болады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустан Жұмашев, ТДК ТВ2 телеарнасы. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Сөз кезегін Сергей Уланов жалғастырады. Спасибо, Айдана. Добрый день, уважаемые телезрители. Вы смотрите новости в эфире телеканала ТДК-42. Поправки об отмене пожизненного председательства Назарбаева в Ассамблее народа Казахстана и Совбезе приняли в Мажилисе. Ранее Назарбаев обратился к согражданам, заявив, что нынешний президент Токаев обладает всей полнотой власти, является главой Совета Безопасности и в скором времени будет избран председателем партии Нур-Отан. К слову, в настоящее время действует закон о первом президенте, который приняли в 2000 году. Он гарантирует первому президенту и его семье полную неприкосновенность. В 2019 году передал полномочия президента Касым-Жомарту Токаеву. И с тех пор являюсь пенсионером. В Мажилисе были приняты поправки, согласно которым Ельбаса Назарбаев лишится пожизненного права председательства в Ассамблее и Совете Безопасности. По словам депутата Каната Нурова, все необходимые поправки в конституционные законы отправлены в Сенат. Ну, к примеру, если раньше надо было согласовывать там... То есть теперь уже не надо ни с кем согласовывать этот вопрос. Президент сам согласовывает кандидатуры членов Совета Безопасности. Я эти детали имею в виду. Прежде всего, необходимо было отменить пожизненное председательство первого президента в Ассамблее и Совете Безопасности, что сегодня нами и было сделано, заявил Канат Нуров. Депутат Снежана Имашева рассказала об этом более подробно. Их внес комитет по законодательству. Мы комитет, который отвечает за качество законов, мы эти поправки в виде редакционных внесли. Это была ваша инициатива, депутатов? Да, депутатов. То есть без чьей-либо рекомендации, да? Без. То есть Токаеву теперь не нужно спрашивать разрешение у Назарбаева, чтобы привлечь Минобороны, полицию и прочее, да? Иными словами. Ну, вообще, по закону и действующему ранее, президент,
президент организует Совет Безопасности. Это всегда было его право. Правовой коллизии не было, да? Правовой коллизии не было, да. Вы же помните, Ельбасы объявил о том, что он передает председательство в Совете АНК. И президент уже провел одно совещание со своим председательством, правильно? Вот. В январе этого года было сообщение пресс-секретаря Ельбасы о том, что он передал свой пост в Совете Безопасности, и было сообщение президента. Вот эти вещи, они уже случившиеся юридически, мы их сейчас просто оформили. По словам депутата Каната Нурова, он написал об этом эмоциональный пост в соцсетях. На вопрос, почему, он ответил, что грядут изменения, и привел конкретный пример. Также было отменена была сделка, да, с Объединенными Арабскими Эмиратами, энергетическая, вы знаете, да? Там, по сути дела, полстраны, да, как бы отдавалось непонятно за что. То есть это речь шла о том, что там и Самрук Энерго, и Кигок, и две гидроэлектростанции с плотинами, да, все отдавалось инвестору по неизвестной какой цене, да, при этом им необходимо было гарантировать возвратность, рентабельность в размере 13% годовых в валюте. Это, естественно, в тарифах бы отразилось, да. Еще при этом все инвестиции, которые они вкладывали технически, мы еще должны были им возмещать. Естественно, если бы это прошло, ну, это был бы скандал, да. Ну, депутаты Мажилиса выступили против. Последняя речь главы государства в парламенте была, по сути, революционной. Народ вздохнул с облегчением, заявил депутат Нуров. Теперь парламент и правительство должны все его посылы реализовать полностью, срочно и точно. Бауржан Шаяхмет, Ахмедяр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Школы должны закрываться в последнюю очередь. Об этом заявила депутат Мажилиса парламента Ирина Смирнова, озвучивая депутатский запрос в адрес премьер-министра. По ее словам, Министерство образования и науки почему-то закрыло школы, хотя по стране курсируют битком забитые поезда. Начнем с того, что ученые сопоставили ситуацию с ковид у детей в Финляндии, где закрыли на карантин все учебные заведения, и в Швеции, где разрешили работать начальным школам. И там в начальных школах число заболевших было почти одинаковым. Закрытие начальных школ на карантине на фоне распространения коронавируса существенно не повлияло на количество подтвержденных случаев заражения. К такому выводу в своем докладе пришли исследователи. В заключении ученые указывают, что дети не входят в группу риска ковид и играют не столь существенную роль с точки зрения передачи инфекции. Депутат также привела мировой опыт и потребовала не закрывать школы. Закрытие школ следует рассматривать только в качестве крайней меры. Школы должны закрываться в последнюю очередь и открываться первыми. Удивительно, но это не заявление Министерства образования и науки. Это назидательное заявление Всемирной организации здравоохранения от 11 января 2022 года. Министерство образования и науки при поддержке всего правительства поступило ровно наоборот, поддержав субъективное и спорное предложение Минздрава в решении тотально закрыть все школы трех самых крупных городов страны. При этом, как отметила депутат, не предусмотрено никаких дежурных классов и групп. Ходят битком забитые поезда, летают самолеты, только школы признаны самой большой опасностью и распространителями инфекции. До пандемии уровень знаний оставлял желать лучшего, а вот после нее и вовсе окажется ниже плинтуса. Депутаты Народной партии предлагают рассмотреть вопрос срочного открытия школ в рамках ранее отработанных алгоритмов при соблюдении норм СЭС. И учитывая, кроме всего прочего, важный урок пандемии, который показал падение качества образования вследствие слишком длительного дистанционного обучения. Главный урок, извлеченный за время пандемии, заключается в том, что учителя играют важную роль в обеспечении беспрерывного обучения. Региональные власти могут переводить учебные заведения на удаленный формат, но профильное ведомство не раз подчеркивало, что тотальной дистанционки не планируется. Бауржан Шаяхмет, Ахмедяр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. 6 миллионов тенге составила сумма ущерба зданию акимата Атырауской области от январских беспорядков. Как сообщили в управлении финансов Атырауской области, на восстановительные работы было потрачено 2,5 миллиона тенге. Часть ущерба была компенсирована за счет имеющихся запасов. Кроме областного акимата, пострадала и центральная площадь имени Исата и Махамбета. Ущерб оценен в 3 миллиона тенге. В настоящее время восстановительные работы на площади завершаются. В общей сложности нанесенный ущерб в регионе составил около 9 миллионов тенге. Наружные двери здания акимата были восстановлены собственными силами администрации. Из управления внутренней политики и управления сельского хозяйства были похищены вещи и ноутбуки.
Сумма грантов для развития бизнеса может увеличиться в 2 раза в Уральске. Об этом произойдет при внесении изменений в проект развития предпринимательства, сообщает представитель отдела занятости населения. В течение 2021 года в учреждение обратилось порядка 10 тысяч безработных. Часть из них была направлена на переобучение и открытие собственного дела в дальнейшем. По итогам прошлого года на постоянную работу были трудоустроены 2919 человек. 412 граждан направили на прохождение молодежной практики и получение первоначального опыта работы. 244 человека получили грант на начальный бизнес. Среди обладателей таких грантов Айнур Есмуратова. Имея за плечами 18-летний опыт работы парикмахером, она решила открыть собственное дело. На сумму безвозмездно выделенного гранта приобрела оборудование. Мне дали 583 400 тенге на мои инструменты. Я приобрела много инструментов. Помещение арендуем. В дальнейшем хотим открыть салон, отдельно стоящий, чтобы никому не зависимым быть. Проект развития предпринимательства на 2021-2025 годы в скором времени планируется внесение ряда изменений. Ожидается увеличение срока прохождения молодежной практики с 6 месяцев на 12. Добавляется новый проект «Серебряный возраст» для предпенсионного возраста населения. Также ожидаем, что будут изменения при выдаче грантов, то есть сумма гранта, если раньше составляла 200 МРП, то ожидается, что будет до 400 МРП. Специалисты Центра занятости отмечают, что изменения еще не вступили в законную силу. Все подробности новшеств программы будут известны позже. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК-42. Получить страховой полис на авто можно уже при оформлении машины. Об этом напоминают представители Западно-Казахстанского областного филиала некоммерческого акционерного общества «Государственная корпорация правительства для граждан». Раньше при оформлении автотранспорта жители города должны были обращаться в страховую компанию. Сейчас сервис стал более удобным. Автотранспорт можно застраховать в течение 5 минут в спеццоне. С момента реализации, с августа месяца прошлого года по декабрь, было застраховано около 800 автомобилей. На данный момент, как вы знаете, сейчас пересматривается оператор РОП. Сейчас на сегодняшний день выбирается государственная компания, которая будет заниматься утилизационным сбором, будут пересматриваться ставки. Поэтому на данный момент мы приостановили работы по этому вопросу. Инспекция по охране историко-культурного наследия Уральска принимает заявки на реставрацию памятников архитектуры. В Уральске сегодня насчитывается 119 памятников архитектуры, 112 из них местного и 7 республиканского значения. Согласно закону об охране и использовании объектов историко-культурного наследия, все эти здания находятся под охраной государства. Согласно государственной программе, на текущий год запланирована реставрация 4 памятников архитектуры. Большая часть средств на эти цели выделяется из республиканского бюджета. Заявки подают, как правило, у нас пользователи, собственники памятников. И, как я ранее сказал, уже посредством организации, имеющей соответствующие лицензии на проведение научно-реставрационных работ, уже проводят соответствующую работу. Памятники, то есть у нас на сегодняшний день это памятник, получается, у нас военная прокуратура. Далее у нас бывший Гайдар, ныне Хамза Есинджанов, библиотека. Также у нас это дом наказных атаманов. То есть вот эти вот здания у нас в будущем планируется проведение научно-реставрационных работ. Военнослужащий из Актобе прославился на всю страну благодаря своей отваге и твердости духа. В интернете появилось видео уговоров гвардейца протестующими во время митинга 5 января. Активисты беспорядков призвали его перейти на их сторону, но молодой офицер достойно отстоял свою позицию. Лейла Уесова побывала в воинской части, где служит герой соцсетей. Вот за этим высоким забором дислоцируется печально известная воинская часть 6655 регионального командования БАТЭС Национальной гвардии Казахстана. Во время июньских событий 2016 года ее пытались захватить вооруженные террористы. Протаранив автобусом ворота, они ворвались на территорию и устроили стрельбу. В ходе перестрелки погибли 3 военнослужащих, еще 6 были ранены. После ЧП охрану на КПП усилили, а вокруг самой части построили дополнительное бетонное ограждение,
которая теперь скрывает все, что происходит на плацу. Но сегодня мы здесь совсем по другому, более приятному поводу. Именно здесь служит молодой офицер Улан Мырзабай, которого сейчас активно обсуждают в социальных сетях. Почему? Сейчас не могу. Что тебе мешает? Мешает приказ. Лейтенант Национальной гвардии Улан Мырзабай стал звездой после опубликованного в соцсетях видео. В тот день весь личный состав воинской части был задействован в охране правопорядка возле областного акимата. Вместе со своими сослуживцами Улан находился в первых рядах оцепления. Участники беспорядков уговаривали гвардейца перейти на их сторону, но он не поддался на провокацию. Молодой офицер был верен военной присяге. Психологическое давление сильно оказывали, но мы стояли до конца, не нарушили приказ командира. У митингующих были камни, арматуры. В тот момент мы уже знали, что происходит в Алматы, поэтому старались избегать столкновения с митингующими. В войсках Нацгвардии уроженец Алматинской области служит с 2017 года. В Актюбинской части всего полгода. И уже стал гордостью командиров. В тот день около 300 военнослужащих стояли на охране общественного порядка. Ранения получили 4 человека. Двое из них еще лечатся в больнице. Наши бойцы стояли в оцеплении. Они были без боевого оружия. Только бронежилеты, каски, щиты и резиновые дубинки для самообороны. Несмотря на всеобщее напряжение, ребята достойно вели себя и выполнили поставленный приказ. В этом году воинская часть 6655 отметит свое 30-летие. Она является одной из самых крупных в западном регионе по численности личного состава и объему выполняемых служебно-боевых задач. Гвардейцы обеспечивают защиту общественного порядка, охраняют исправительные учреждения, конвоирование осужденных лиц, участвуют в антитеррористических операциях. Ежедневно на патрулирование городских улиц по 20 маршрутам выходят порядка 100 военнослужащих. Благодаря их слаженным действиям по горячим следам пресекаются кражи, хулиганство, автоугоны и другие преступления. Лейла Осипова, Жомарт Кудайбергенов, телеканал ТДК 42, Актобе. Это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.